Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Мамырда қазақстандықтар 11 күн демалып, 20 күн жұмыс істейді. Қарағанды облысында көктемнің соңғы айында болатын мерекелерге дайындық басталды. Сәтбаев қаласының жұрты жаппай улы газдан тұншығып қала жаздады. Тұрмыстық қалдықтарды өртеймін деген мекеменің кесірінен қою түтін тұрғындардың үйіне дейін кірген. Қаламыздағы балабақшалар арасында қазақшан қалай балақай дәстүрлі байқау өтті. Мемлекеттік тілдің қолданыс аясын кеңейтіп, өзге ұлт балалар арасында қазақ тілін меңгеруге деген қызығушылық арттыру шараның басты мақсаты болып табылады. Мамыр айында қазақстандықтар 11 күн демалып, 20 күн жұмыс істейді. Қарағанды облысында көктемнің соңғы айында болатын мерекелерге дайындық басталды. Алдағы іс-шаралар мен жоспарлар жайында облыстық әкімдікте айтылды. Қарағанды облысында Қазақстан халықтарының бірлігі күніне орай 200-ден астам түрлі іс-шаралар жоспарланған. Олардың ішінде қайырымдылық шаралары және мерекелік концерттер де бар. Ал 1 мамырда дәстүрлі шеру өтеді. Бұл туралы ақпараттық жиында облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев мәлімдеді. 1 мамыр күні сағат 11-ден бастап мерекелік бағдарламалар басталады. Оған этномәдени бірлестіктер, Қазақстан халқы ассамблеясы, атақты спортсмендер, ірі өнеркәсіп мүшелері және ұстаздар мен дәрігерлер қатысады. Сондай қайырымдылық шаралар мен концерттер ұйымдастырылады және дәстүрлі түрде шеру өтеді. Тағы да маңызды шараның бірі 28 сәуірде Астана қаласында өтетін Қазақстан халқы ассамблеясының 26 сессиясына біздің облысымыздан 42 адамнан құралған делегацияның қатысуы болып табылады. Сондай-ақ мереке қарсаңында елді мекендерді санитарлық тазарту жұмыстары жүргізілмек, бірнеше ауқымды сенбілік өткізуде жоспарланып отыр. 2000-ға жуық ағаш Қарағанды қаласының орталық және Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 10 жылдығы атындағы саябақтарына, сонымен қатар Ленин кинотеатрының алаңында отырғызылады. Алғашқы сенбілік 21 сәуірге жоспарланған. Аудан қала әкімдері сәуірдің 21-де жаппай ағаш отырғызу акциясын өткізу қажет. Пәтер иелері, кооперативті түрлі мекемелер, оқу орындарымен бірлесіп, көшет отырғызу және түсіндіру жұмыстарын жүргізу керек. ЕГОВ порталында жарияланған мерекелік күндізбеге сәйкес 30 сәуір демалыс күні болып саналады. Ал сәуірдің 28-не келетін сенбілік демалыс жұмыс күні деп белгіленген. 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күні болғандықтан қазақстандықтар 29 сәуірден 1 мамырға дейін демалады. Себебі атаулы мейрамдар демалыс және мерекеге тап келсе, мерекеден кейінгі жұмыстар күні демалыс деп есептеледі. Сондай-ақ еліміз 6 және 9 мамыр аралығында 4 күн жұмысқа шықпайды. Өйткені 7-ші отан қорғаушылар 9-ы женіс күні, ал 8-ге келетін сейсенбінің жұмыс күні 5 мамырға ауыстырылған. Айжарқын Сесен, Дастан Шайнин, 1 Қарағанды телеарнасы. Сәтбаев қаласының жұрты жаппай улы газдан тұншығып қала жаздады. Тұрмыстық қалдықтарды өртеймін деген мекеменің кесірінен қою түтін тұрғындардың үйіне дейін кірген. Бүтін бір қаланың көк түтінге оранғанын тұрғындардың бірі бейне камераға түсіріп әлеуметтік желіге жүктеген. Сәтбаев халқы шырт ұйқыда жатқанда улы газға тұншығып қала жаздағандарын айтады. Тұрғындардың денін жөтел қысып, ашы істен балалардың даусы да қарлыққан. Жұрт мұндай жағдайдың жиі болып тұратынын айтады. Анықталғандай жауапты мекеме тұрмыстық қоқыстарды өртеген екен. Жұмыстардың қалаға жақын жасалғаны болуы керек. Түтін тұрғындардың үйіне дейін кіріпті. Сөндіре алмайды, оқыс санса қиын ол. Оны кәдімгі ақша бөлінеді, қомтысау керек оқысты қалан сұртына бар. Ал Қарағанды экономикалық университетінде қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық жобасы талқыланды. Онда спикерлер студенттерге жаңа жоба бойынша жарық көрген әлемдегі ең үздік кітаптармен таныстырды. Енді бұл кітаптар бір айдың ішінде жоғарғы оқу орындарында таратылады. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы аясында әлемдегі ең үздік 100 кітап аударылып, жарық көрмек. Сондықтан ұлттық аударма бюросы құрылып, әлемдегі үздік оқулықтар таңдап алынған. Шара аясында ассамблеяның ұйымдастыруымен Қарағанды экономикалық университетінде National Budgeting акциясы өткізілді. Қазақ жастарының ұлттық дәстүрді әлемдік ғылымды игеруі өзге елдермен бәсекелестікті арттыруға ықпал жасайды, дейді ғалымдар. Бұл мәселе жөнінде университетте акция жүріп жатыр. Бұл акцияның негізгі мақсаты
студенттердің, жастардың ынтасын осы жобаға біріктіру, осы жобаға деген олардың қызығушылығын арттыру. Бүгінде еліміздегі университеттер дүниежүзіндегі оқу орындарының деңгейіне сай білім беру шараларын қарастыруда. Бұл оқулықтар мен Оксфорд, Гарвард, Кембридж сияқты ең озық оқу орындары студенттерді оқытады. Осынау ғылыми еңбектердің қазақ тіліне аударылуы жастардың білім танымын арттырып, қазақ тілінің де өркендеуіне үлес қоспақ. Бүгінде 18 автордың оқулығы аударылып, тағы да 30-ы биыл жарық көрмек. Допустим, я могу отметить Марса. Это учебник по социальной психологии. Он написан очень легким популярным языком и будет понятен, интересен абсолютно всем возрастам. Сондай-ақ, аталмыш кітаптардың электронды нұсқалары және соның негізінде әзірленген бейнедәрістер топтамасы Қазақстанның ашық университеті платформасы арқылы таратылады. Бүгінде университетте 1 миллионның шамасында кітап қоры бар. Оның ішінде шетелдік ғалымдардың да еңбектері аударылған дейді оқу орнының ұстаздары. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Тастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облысымызда заңсыз анаулаған 3 азамат ұсталды. Ішкі істер департаментінің қызметкерлері жүргізген тексеріс барысында Ақтоғай ауданынан заңсыз балық аулаған браконьер қолға түскен. Ал ақбөкендерге заңсыз аңшылық құрған қызылордалық қос аңшы Ұлытау өңірінде құрықталды. 46 жастағы азамат Ақтоғай ауданына қарасты Шашубай ауылының маңында ұсталған. Ол заңсыз балық аулаған көрінеді. Браконьердің көлігін тексерген кезде жалпы құны 1 миллионға жуық қаржыны құрайтын 12 қап балық тәркеленген. Ал Ұлытау өңірінде заңсыз ақбөкендерді аулаған 60 және 34 жастағы қос азамат ұсталды. Қазіргі таңда осы фактілер бойынша тиісті сараптамалар тағайындалып, сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүргізілуде. Қарағанды облысы Ішкі істер департаментінің табиғат қорғау полиция бөлімінің қызметкерлері кезекті іздестіру іс-шараларын өткізу барысында Қарағанды облысының территориясынан заңсыз анаулаушылар ұсталды. Қазір тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Инстаграм әлеуметтік желісіндегі парақшада Михайловкадағы қорымда белгісіз азаматтың әйел адамды пышақпен қорқытып, оған тиіскені видео жазбасы жарияланды. Оқиға кеше зират басында орын алғандықтан әйел адамға сол жердегі адамдар көмекке келген. Бейне жазбада ер адамның қолында пышағы болғаны айтылған. Сондай-ақ, азамат шылымын жерге тастап, оны таптап тастаған. Куәгерлердің болжамынша жерге тастағаны темек емес, есірткі болуы мүмкін. Алайда оқиға орнына жеткен полицейлер бұл ақпаратты жоққа шығарады. 45 жастағы ер азамат қаза болған анасының моласы қасында бір азаматшамен өзара келіспей қалғанын мойындаған. Сондай-ақ, күдіктінің есірткі заттарын пайдаланғаны да жалған болып шықты деп хабарлайды облыстық ішкі істер басқармасының баспасөз хатшылығы. Оқиға орнына жеткен полицейлер болған жайдың анық-қанығын анықтап, ер азаматпен профилактикалық сұхбат жүргізді. Азаматша тарапынан полицияға арыз шағым түскен жоқ. Ер азаматтың есірткі затын пайдаланғаны туралы ақпарат шындыққа жанаспайды. Жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бачиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылдау өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулау, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қаламыздағы балабақшалар арасында қазақшан қалай балақай атты дәстүрлі байқау өтті. Мемлекеттік тілдің қолданыс аясын кеңейтіп, өзге ұлт балалар арасында қазақ тілін меңгеруге қызығушылығын арттыру шараның басты мақсаты болып табылады. Іріктеуден сүрінбей өткен 10 мектепке дейінгі мекеменің тәрбиеленушілері отанға деген сүйіспеншілігін өлең жырлар арқылы білдірді. Дана халқым, өмір бойы сыйлап өткен ата салдым, бас үй баршаңызға сәлем бердім.
Таңшолпан балабақшасының тәрбиеленушісі Рашид небәр 5 жаста болса да, өзінің өжеттілігімен көптің арасында көзге түсті. Ол Абайдың өлеңдерін жатқа білетін бүлдіршін болашақта әскери қызметкер болуды армандайтынын айтады. Рашидтің ұлты орыс бола тұра, мемлекеттік тілде сауатты сөз құрайды. Қылым таппай мақтам ба, орын таппай баптам ба, құмарланып шаттам ба, ойнап босқа күлеген. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрседе асық бол. Қазақшан қалай балақай байқауына барлық қатысушылар тыңғылықты дайындықпен келген. Ал балғындарды мектепке дейінгі мекемедегі қазақ тілі мамандарымен тәрбиешілері дайындаған. Олардың айтуынша әр саланың өзіндік ерекшеліктері мен сырлары көп болады. Оның үстіне ойын баласына тіл үйрету үлкен жауапкершілікпен қажырлықты талап етеді дейді. Батыр балабақшасының қазақ тілі маманы Ғапис қызы Сайлаугүл. Үш тәжірибемде қиындықтар да кездесіп жатады, өзінің қызықты сәттері де болып жатады. Енді өзге ұлт өкілдеріне бұл мемлекеттік тілде сөйлеп кету деген әрине бұл оңай іс емес. Сондықтан да бұған жауапты түрде болашақта еліміздің патриотын тәрбиелеу бұл біздің басты мақсатымыз. Өз отанын сүйуге деген сүйіспеншілігін дамыту, соған деген өз үлестерін қосу, баланың бойынан екінші кішкентайлар тобынан бастап, үш жастан бастап өзге ұлт өкілдерін мемлекеттік тілде сөйлету деген бұл енді жауапты іс. Аталмыш байқау ағымдағы жылы 11-ші мәрте ұйымдастырылды. Шараға алғашқы іріктеуден сүрінбей өткен 10 балабақшаның тәрбиеленушілері қатысты. Олар ұлттық нақышқа келтіре отырып көрініс қойды. Бұдан бөлек байқаудың биылғы жылғы ерекшелігі үміткерлер үшінші тіл, ағылшын тілінде де өнер көрсетулері керек. Үш кезеңнен тұрады. Бірінші кезең таныстыру, яғни салт-дәстүр әдет-ғұрыпты сақтай отырып, мемлекеттік тілде әрбір топ өздерін таныстырады. Екінші кезең қазақ ертегілерінен қойылым қою. Үшінші кезең үш тұғырлы тіл уақыт талабы. Яғни үш тілде ән айтылады, немесе өлең оқылады. Бұл үш тұғырлы тілдің бүгінгі тақырыбы Астананың 20 жылдығы болып табылады. Шараның басты мақсаты басқа ұлт өкілдерінің қазақ тілінде өнер көрсету арқылы мемлекеттік тілдің қолдану аясын кеңейту, отанға деген сүйіспеншілікті арттыру. Қазылар алқасы бүлдіршіндердің сөз қолданысына, сахнада өзін өзі ұстауына, тіл тазалығына көңіл аударды. Барлық қатысушылар естелік сыйлықтармен, мадақтама қағаздармен марапатталды. Айжан Ералықызы, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Асыл мұра, дәл осындай есіммен аталған өлкетану клубының бүгін тұсауы кесілді. Бұл орталық рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ашылып отыр. Салтанатты шараға зиялы қауым өкілдері мен қасиетті Қазақстан ғылыми зерттеу орталығының мамандары қатысты. Ашылу салтанатына жергілікті тарихшылар, мәдениет, мұрағат және құжаттама бөлімінің мамандары, сондай-ақ мұражай қызметкерлері мен жазушылар жиналды. Республикамыз бойынша мұндай клубтар аз екендігінде атап өткен жөн. Асыл мұра орталығының мүшелері зерттеумен сондай-ақ жергілікті өлкетанудағы ең үздік еңбектердің топтамаларын жинаумен айналысатын болады. Мамандардың айтуынша елімізде қазіргі кезде өлкетануға ерекше көңіл бөлінуде. Осы бастаманы дамыту мақсатында тіпті өткен жылы өлкетанушылардың бірлестігі ашылған болатын. Мінекей Қарағанды облысы алғашқылардың бірі болып, бүгінгі мерекеге сай, бүгін өзіңізге білесіз, 18 сәуір халықаралық ескерткіштер мен тарихи мұра қорғау күні болып есептеледі. Осы ескерткішке, мерекеге сай осындай алғашқы клуб құрылып отыр. Ол үлкен сіздердің облысыңыз үшін үлкен жетістік. Өлкетанушы деген кім деген сұрақ бергенде бүгін нақты ешкім жауап бере алмайды. Сондықтан да өлкетанушы ісін, өлкетанушын жандандыру үшін Білім ғылым министрлігі мен Мәдениет министрлігі өзара келісіп, елбасының тапсырмасымен өлкетану бойынша оқулықтар жасап жатырмыз. Кеш қонақтарының сөзінше Асыл мұра клубының ашылғанына байланысты облысымыздағы өлкетану деңгейі көтеріледі. Сонымен қатар мамандар қазақ жерінде зерттелмеген және зерттеуді талап ететін орындар көп дейді. Бұл пікірді құрмет орденінің иегері жазушы Кәмел Жүністегі де қолдады. Әрине, бұл деген үлкен бастама. Осыған біз жастарымызды үйрете алсақ, үлкендерді осыған есен салдыра алсақ, ары қарата бұл енді бізді халқымыздың намысын көтеруге, тарихымызды алып тани беруге үлкен жұмыс болып табылады. Солай ойлаймын. Сондай-ақ шара барысында Сарыарқаның қасиетті ескерткіштерінің көрмесі ұйымдастырылды. Айта кету керек, рухани жаңғыру бағдарламасы аясында көптеген жобалар жүзеге асты. Солардың бірі Қазақстанның қасиетті жерлерімен таныстыру бойынша жасалған ауқымды жұмыстар.
Осыған байланысты ондаған бейне түсірілімдер жасалды. Тіпті Казмап кезеттің виртуалды картасы да әзірленді. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды гуманитарлық колледжінде жас музыкант облыстық байқауы өтті. Аталмыш шара Қазақстанның көрнекі композиторы Ғазиза Жұбанованың 90 жылдығына орай ұйымдастырылды. Шығармашылық додада аймағымыздың әр ауданынан келген 60-қа жуық дарынды музыкант оқушылар бақ сынасты. Әли Ержанылы аталмыш байқауға Құрманғазының Төре Мұрат күйін дайындап әкелген. Үміткер кәсіпқой қазылардың алдында музыкалық туындыны шебер орындап шықты. Әли Қарағанды қаласындағы мамандандырылған музыка мектеп интернатының 9-ші сынып оқушысы. Байқауға қатысу үшін көп дайындалғанын айтады. Домбыра аспабында ойнап жүргеніне 6 жыл болған. Осы уақыт аралығында бірнеше конкурстарға қатысып, марапаттарға да ие болған. Әли бүгінгі сайыстан жүлделі орын алуға үмітті екенін жасырмады. Болашақта атақты күйші болғысы келеді. Сондай жігерлі күй, өте сондай техникалы, осындай сайыстарға арналған деп ойлаймын, конкурстарға. Жаңағы жақсы жүлделі орындар алу үшін өзімді биіктен көрсетуші сондай күйлерді алу керек. Болашақта осы мектепті бітіріп, жақсы оқу орнына түсіп, сондай бір өзімнің бір өмірде бір орындалып, жұмысқа тұрып, сондай өте атақты күйші болғым келеді. Облыстық байқауда 60-тан астам 13 және 16 жас аралығындағы шығармашыл жастар өнер көрсетті. Конкурста 4 номинация бойынша жеңімпаздар анықталмақ. Олар фортепиано, баян, аккордеон, домбыра және қобыз. Дарындылық қыздарын шеберлігін Тәттімбет атындағы өнер колледжінің ұстаздары мен әр аспап пәнінің оқытушылары бағалады. Сайыстың мақсаты талантты балаларды анықтау, қолдау және кәсіби бағдар беру. Мақсаты біздің профориентация ретінде жұмыс жаңағы балалар біздің колледжімізді көрсін, осындай облысымызда гуманитарлық колледж бар екен, музыкалық білім бөлімі бар екен, білсін деген мақсатымыз. Сосын осы балалардың арасынан іріктеп алу өзіміздің мақсатымыз. Жас музыкант конкурсына мұрындық болған Қарағанды облысының білім басқармасы, Сарырқа дарыны аймақтық ғылыми практикалық орталығы мен Қарағанды гуманитарлық колледжі. Байқау соңында жеңімпаздар әр номинация бойынша дипломдармен марапатталса, жетекшілерге алғыс хаттар табыс етіледі. Ұйымдастырушылар өнер додасын жыл сайын өткізуге ниетті. Айжарқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Бүгін өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.